Көне шаһардың жоғалуының сыры неде? Қазақ таласы киелі орындарға кенде емес. Әр әулие әмбиенің әрбір киелі саналатын мекенінің өзіндік тарихы мен тағылымы бар. Әулие әмбиелер жайындағы аңыздар сан ғасырдан бері ұрпақтан ұрпаққа айтылып келеді. Сондай көне ескерткіштің бірі Бегім Ана мұнарасы. Қызылорда облысындағы Арал мен Қазалы аудандарының ортасында орналасқан. Жергілікті тұрғындар Бегім Ананы кіршіксіз тазалықтың, адалдықтың белгісі санайды. Бегім сұлу тарихта болған. Дерек көздерінде оның 11 ғасырда өмір сүрген айтылады. Атақты Қарабура әулиенің қызы екен. Ел аузындағы аңызда Бегім қыздың өте сұлу болған айтылады. Сұлу қызға сол төңіректегі жігіттердің бәрі дерлік ғашық болыпты деседі. Сұлуға сөз салған да айттырған да серлер аз болмапты. Алайда сұлу қыз олардың ешбіріне оң жауабын бермей өз махаббатын күтіпті. Қаратаудың бауырында тұратын Бегім сұлудың атағы сыр бойындағы Жанкент шаһарының билеушісінің баласы Санжар ханның құлағына шалынады. Аруға сыртынан ғашық болған жігіт оны іздеп жолға шығады. Асқақ арудың жүрегіне жол табу да қиын. Алайда ғашықтық деген қойсын ба? Есебін тауып қыздың ғашықтық сезімін оятып, ақыры дегеніне жетіп екеуі үйленеді. Сөйтіп екеуі Жанкент шаһарында тату тәтті ғұмыр кешеді. Екеуінің бақытына қызғанышпен қарайтындар да олардың арасына түсіп, екі айырып жібергісі келетіндер де кездесіпті. Бірақ Бегім көркіне ақылы сай қыз болатын. Ол өзінің ақылы мен даналығымен отбасының іргесін мықты етіп ұстап отырыпты. Арада біраз уақыт өткенде Санжар хан аң ауламақ болып, жанына бірнеше серігін ертіп сапарға шығыпты. Жолда аңға салатын бүркітінің томағасын үйінде ұмыт қалдырған еске түсіріпті. Сөйтіп, жалма-жан әскерінің біріне томаған әкелуге жұмсайды. Кері оралған әскер Бегім сұлуды көргенде ақыл есінен айырылып қалыпты. Үшінші күн дегенде есін әзер жиған ол томаған алып ханға барады. Оның осыншама уақыт кешігуінің сырын сұраған ханға өзін Бегім сұлудың кідірткенін айтады. Әйелінің адалдығына емес, қайдағы біреудің өтірігіне сенген Санжар хан ашуға ерік береді. Сапарын сол жерден тоқтатқан ол кері қайтып, әйелінің сөзіне құлақ аспай, ашумен оның бір қолы мен бір бұрымын кесіп тастайды. Бұл оқиға сол заматтақ шалғайдағы Қарабура әулиенің құлағына жетіпті. Қызын уайымдап жаны шыдамаған әулие Жанкентке келеді. Алдынан шыққан Санжар ханға өз болжамын былайша жеткізеді. Егер менің қызым кінәсіз болса, оның қолы мен бұрымы орнына келеді. Әулиенің болжамы дәл келіпті. Қызын алып келгенінде оның қолы да бұрымы да орнында тұр екен. Әйелінің кінәсіздігіне көзі жеткен Санжар хан қанша кешірім сұрағанымен Бегім сұлу оған иілмейді. Сөйтіп, ол аққу құсқа айналып, көкті бір айналып ұшып, теңіз жағалауына құлаған екен. Кейін сол жерден мұнара бой көтереді. Ол Бегім сұлудың кесенесі. Қызының қазасынан соң Қарабура әулиенің көкірегі қайғыға толыпты. Әулиенің наласынан кейін Жанкент шаһарын су алып, тарих бетінен жоғалыпты деп айтылады аңызда. Сөйтіп, қаланың орны жыландар мекеніне айналыпты. Көнегөз қариялардың айтуынша, көне шаһардың орнын бертінге дейін ордалы жыландар мекендепті. Олар сол маңайдағы ауылдарға жиі бой көрсетіп тұратын болған. Жергілікті тұрғындардың айтуынша, Бегім Анаға зиярат жасамақ болып, жолға шыққан ерлер әулие басына қиналып әзер жетеді екен.